Күй домбыраның қос шегінен тараған құдіреттің, бұл қоңырын қазақтың көңілінің толқынысы, жүрегінің хәлі, ғасырдан ғасырға тарап келе жатқан домбыра дүбірі қазақтың тамырын бойлап, қанына тарап, оның жанында жаңғырып жатқаны. Қазақ әдебиетінің жарық жұлдыздарының бірі Ілияс Жансүгіров. Ол поэзияда да, прозада да, драматургияда да биік шығармалар жазған қаламгер. Соның бірі күй өнерін дәріптеген атақты күйші поэмасы. Бұл поэма қазақтың күйшісінің тағдырын баяндайтын ерекше туынды. Хан ордасында өнерімен танылған жас күйшінің тағдырына сіз де куә болыңыз. Оның саусағынан төгілген күй халықтың мұңын, дала тынысын, махаббат пен өкінішті жырлайды. Алайда күйші тек өнерімен ғана емес, өз тағдырымен күреседі. Сарайдағы әділетсіздік, шексіз билік пен сүйгеніне деген адалдық оның жүрегіндегі күйге айналған сезімдер. Бұл поэма сізді бей-жай қалдырмайды. Поэманың ерекшеліктері: музыкалық сипаты. Поэмада күйдің адамға әсері, оның сиқырлы күші көркем бейнеленеді. Әсіресе күйшінің қолынан шыққан әуеннің ханның өзіне де әсер етуі күйдің құдіретін көрсетеді. Тарихи және әлеуметтік астар. Поэма тек күйдің құдіреті туралы ғана емес, сондай-ақ сол заманның әлеуметтік жағдайын да көрсетеді. Хан сарайы билеушілердің әрекеті мен халықтың күйі де айқын суреттелген. Фольклорлық сарын. Поэмада қазақтың дәстүрлі өнері, әсіресе күйшілік мәдениеті мен аңыз әңгімелерге тән сарын байқалады. Күйші ол жай ғана адам емес, ол күйдің тілімен сөйлейтін өнер иесі. Егер сіз қазақ өнерінің ұлылығын сезінгіңіз келсе, онда Ілияс Жансүгіровтің күйші поэмасын оқыңыз.